Музыкалық жас көрермен театрының актерлері Ернар Мұхамед және Мақпал Дүйсен студиямызда қонақта. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Жоғары шығыңыздар. Түрге. Иә, түрледіңіздер. Ән айтқанның көкесін осы екеуі көрсетейін деп тұр ғой енді құрметті көрермен. Қош келдіңіздер. Рахмет, қош көрдік. Жас көрермен театрының актерлеріміз кәсіби. Иә, кәсіби актерлері. Қуаныштымыз өздеріңізді көргенімізге студияда. Актер кесе негізі енді студиямыз бір жадырап, жайнап, жақсы атмосфераға бөленіп қалады, сондықтан жақсы сұхбат күтемін. Гитара келді, домбыра келді, демек ән айтасыздар. Иә, ән айтамыз. Бұл не қылған дуэт? Сіздер бірге спектакльде ойнайсыздар ма? Болады жаңағы үнемі Голливудта да мысалы, иә, үнемі бірге ойнап жүретін жаңағы Скарлетт Йоханссон мен тағы біреу деген сияқты бір достарды үнемі бірге рөлдер беріп тұрады. Сіздерде сондай әдемі тандем болғасын, рөл беріп жүретін сондай актерларсыздар ма? Мындай ерекше әлі қалай? Иә, біріншіден студияға шақырғандарыңызға мың алғыс, рахмет. Таңшолпан бағдарламасының көрермендеріне қайырлы таң дейміз. Таңшолпан бағдарламасы бізге бөтен емес. Енді біздің Мақпал екеуміздің таныстығымыз жалпы Қазақ ұлттық өнер университетінде басталды. Бірге ән айтуымызда сол университетте 4 жыл бірге музыкалық театр әртісі мамандығында білім алдық. Сол кезде дауысымыз үйлесім тапқаннан кейін неге бірге ән айтпасқа деген шешім қабылдап, ән айта бастадық. Оны көрермендер де жақсы қабылдады. Авторлық әндеріміз де жоқ емес. Түсінікті. Сіз не айтасыз? Ернар айтқандай, екеуміз қосыламыз, иә, қосыламыз. Тамаша, енді иә, көрермен Ернар бекер айтып отырған жоқ, Таңшолпан бізге жат емес деп, біздің осы өнер университеті шабыт дейді ғой, соның түлектері, жалпы Елордадағы барлық театр сахнасында жүрген жастар осы Таңшолпанның төрінде талай өнер көрсеткен, талай мерекелік шығарылымдарда билеген, ән салған, қойылым қойған, сондан сіздердің түрлеріңізді көрермен жаттап үлгерді деп ойлаймын. Авторлық ән деп қалдыңыздар. Қандай шығармалар? Кім жазып жүр оны? Авторлық ән бізде бірінші рет шыққан «Сүйінші сезім» деген авторлық әніміз бар. Әні мен сөзі мен жазған. Иә, Мақпал ән жазасыз. Иә. Тамаша. «Сүйінші сезім». Яғни алғашқы ғашықтық қой. «Сүйінші сезімнің» тұсауы осы Таңшолпан арнасында кесілген болатын. Иә. Бүгінде бір тұсаукесер болайын деп тұр ма? Тұсаукесер емес, жалпы бір шөгім шай не? Бір шөгім шай, «Анамның жаққан ошағы» деген тамаша әндер бар. Иә. «Анамның жаққан ошағы» деген әндеріңіз бар, иә? Иә. Тыңдаймыз ба оны? Тыңдайық. Жақсындайық. Оралдық ақын Мұңайдар Балмолданың сөзіне жазылған, Гүлнұр Нұрасылдың әніне жазылған тамаша ән. Әні мен сөзі үйлесім тапқан әндердің бірі. «Аналар жаққан ошақтың от сөнбесін» деген ниетпен шырқап берейік. Күніне
келіп дүние көзгерген, өшірмеймін деп сөз берген. Тезегін қалып аузына, от шағып жаттылақ жеңген. Айналып қана кетейін, қадіріңе қайтып жетейін. Жеңеше малсы біскенше, ән салып күйін шертейін. Көңілім сондай болса да, жылуын бізге тосадын. Қазаны оттан түспейтін, қызуы қайтып өшпейтін. Анамның жаққан ошағы, анамның жаққан ошағы. Тамаша, мен енді тәнті болып отырмын, шынмен көңіл босап келетіндей ән екен. Көрермен осы студиядағы атмосфераны, энергетиканы сезді ма, сезбеді ма білмеймін, бірақ сезінді деген үміттемін. Қазір тағы да ән сұраймын, сол кезде дауысын қаттырақ қойыңыз, өйткені шынымен беріліп орындау, әдемі үйлесім. Дуэт болуларыңыздың сырын, себебін түсінген сияқты мен, әдемі үйлесім бар екен. Бірге спектакльде, сахнада қандай дуэттеріңіз бар? Спектакльде жалпы біздің дипломдық жұмысымыз Шағала спектаклінде Аркадина анасының рөлін, мен Трепливтің рөлін ойнап, сондай бірдей сахнамыз болған. Және қазір театрда да көптеген бірге өнер көрсетеміз. Қыз Жібек, мен Бекежанды сомдасам, ол Мақпал Қыз Жібекті сомдап. Ернар, сіз Бекежансыз ба? Дипломды жұмысыңызда болды. Қимаймын сізді Бекежанға. Төлеген болатын жігітсіз ғой. Жақсы. Енді жас көрермен театрында жалпы қандай биылғы маусымда тұсаукесерлер болды, жаңа қойылымдар болып жатыр, көрермен біліп отырсын. Жалпы көрермен осы пандемия, карантиннің кесірінен театр есігін ашқан жоқ деп ойлайтындар көп әлі. Айтып кетейік, хабарлап кетейік. Біздің театрымыз 2020 жылы 14 желтоқсанда Абай Тоғжан музыкалық драмасымен өз шымылдығын ашқан болатын. Бір маусым артта қалып, енді алдымызда екінші маусым. Бұйырса 15 қазан күні екінші маусым ашылады. Алда өте жаңа жоспарлар, жаңа ойлар өте көп. Ең басты жоспарымыз қазір 31-37 жылдары саяси қуғын сүргін құрбандарының көптеген зиялы тұлғаларымыздың әйелдері жазықсыз жазасын Алжир лагерде жазықсыз жазасын өтеген болатын. Сол кісілердің ерлігін насихаттау, ұмытпау, ол біздің басты міндетіміз. Сондықтан театр басшылығының қолдауымен сол кісілердің өміріне, көрген қиындықтарына арналған бір жаңа драма жазылып жатыр жоспарда. Шанель номер 5 деген сондай спектакль. Не деген драматикалық атау. Шанель номер 5 Францияда дүркіреп тұрған шақта біздің әйелдер Алжирде жүрген шынымен. Я, ардақты ағайын, сұхбат қызып келе жатқан сияқты, аздаған үзіліске кезек беру керек болып тұр. Содан кейін әдемі ән орындайды. Бұл жұптың әнін тыңдау міндет менің ойымша бүгінгі күннің басында. Алыс кетіп қалмаңыз.